Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Аңсар Кезек. Бүгін сіздермен бірге МТ ойнайтын боламыз, яғни көптен күткен. Мына ар жақта қайсыларың шумдарың надоел болып кетті уже деп қойды. Сосын Street Boys Айбол, кланының микрофон өшірші. Street Boys кланының балаларымен, міне, видео түсіреміз. Көптен күткен видео. Күш. Яғни баяғыда Шоха мен Гулянка болса, бүгін қандай Кабан мен Гулянка болады. Ойбай, Опер Стайл, мен білесіздер, баяғы Шоха мен Гулянка лагаеми адам ғой. Амандас, Сико. Ассалаумағалейкум, достар. Бұл баяғы Ассалаумағалейкум, достар. Ассалаумағалейкум, достар. Бағаналы бері Арфа деген номерге талас жүр. Міне, қойған номерлерін қараңыздар. Мына номерге де аудармай ақ қойыңыздар көңіл, бұл енді болмайтын номер ғой. Мынау нормальный екен, нормальный. Енді біз Номер жоқ та ғой. осы серверді таныстыратын боламыз. Иә, менің машинам номері жоқ, иә. Қандай номер мынау? Қарашы, қарашы. Айбол. Ош. Айбол. Номер Мен қандай? АФК. Ой, АФК ғой деймін, иә. Жалпы біз Number One Қазақстан серверінде видео түсіретін боламыз. Бұл жаңадан ашылған, яғни осы Street Boys кланының балдасы Бердияр деген ашқан. Енді Бердияр без обид. Музыканы өшіріңдерші. Осы сервер кланның мүшесі Бердияр, бірақ ол күте тұрыңдаршы деп, біз күтпей бастап кететін болдық. А, музыканы өшіріңдерші, мынадай дауыс қатты шығып жатыр. Опер Стайл, өшіріп тұршы. Не істейміз, не істейміз? Мына жақта енді білетін шығарсыздар, барлық серверде бір Зигзаг, жерге зигзаг, келе зигзаг, бересіздер. зигзаг, зигзаг, зигзаг. Өмірі ең бірінші жерге келетін жер осы жер ғой. Мына жақта право тапсыру деген бар, и ар жағында туалет бар. Енді қатты не Келін қайда, е? Келін қайда? Е, айтпашы, келін қайда? Әйтеуір немен жүр, лимузин ұқсап. Е, біздің арамызда біреу жоқ қой. Кім жоқ? Бико, Бико. Арафат Бико жоқ. емес, Ареке жоқ. Арақ ішіп қалған жоқ па жота жолда, қарап көрейікші. Машинаның артында отыр, кайф ішіп жатқан жер. Ал, жігіттер, не істеп? Вот, айттым ғой, есікті айттым ғой. Айттым ғой сендерге, осылай келеді деп. Қыздар, қаяқтасыңдар? Міне, Бердияр келді, Видео түсіріп осы сервердің басшысы. Эй, Қаяқтасың? ассалаумағалейкум, достар. Осы бүгінгі тойдың Уағалейкум иесі ассалам. осы кісі деп па? Осы сервердің, міне, Қатын осы Зико. сервердің елбасы. Осы сервердің елбасы бұл кісі. Және президенті жоқ, президент аны, Опер Стайл. Мен кіммін? Министрмін ғой, мен, по-моему. Министр. Мен министрмін. Осылай болды. Бомжарский министр болған бағана. Қазір спецназский министр болып кеткенбіз. Ал мынау қандай салон, көріп шығайық. А, ВАЗ База. салоны дейді. Яғни бұл жақта төрт ВАЗ бар екен. Нива, Урбан, Лада, Приора. Ей, мен табым істемей қалған, жігіттер. Дейді. Танкің істемей қалды Табым ма? істеп тұр ма сендерде, жігіттер? Жиги, жиги, видео ма? Иә. Иә. Уағалейкум ассалам, достар. Е, табыс істеп тұр ма, жігіттер, сендерде? Жоқ, жоқ, істемей тұр менде деп айта алмаймын менде. Мына мына жақта енді ВАЗ салоны, білесіздер. Енді кеттік. Қандай жұмыстар бар, кім біледі? Арафат кәне, Жұмыс кім Арафат біледі, кәне, жұмыс кім Арафат? біледі? Арафат аяқта ішіп алған. Жолда жүре алмай жатыр. Мен білем, мен білем, мен білем. Жолда Мен жүре білем. Жүріңдер жұмыс, мен артынан. А, жолда жүре алмай жатыр Арафат. Ішіп алған. Арафат кәне, Арафат Әне, шақырсаңдар. тұр ғой жолда, жолда тұр ғой. Ішіп алған деймін саған. Жүре алмай жатыр. Кеттік, жүр. Ей, тоқтаңдар. Жүріңдер, жүріңдер. Кішкене жолмен жүрсең, мынау не машинаң? Лақпа, пойыз жолға ұшып кеттік. Өшіре сал. Бұл жақта қорап буу жұмысы бар, жігіттер. Через темір жол арқылы жүретін ба? Иә. Конкретно бұл жақта смело Аниялар кетіп баюға бара болады. жатыр ғой ана жерде төрт адам болып. Таза РП сервер, мына Лифтті жаққа қойып кіріңіздер. қояйық та. Егер де видео күткілеріңіз келсе, бұл серверге кіру керек. 303, а, 330, 313 ННН 13 деген номерді алған Видео кезінде түсіру Кивиға 1250 теңге. Пуф, ё, не дейді мынау, кетші. Мына жақта жұмыстың бағасы Е, дейді. сенде қаншасын скин, Аңсар? Саны бар ма? 285. Е, вип, виптегі екінші скинді алдыңдар. 285. 285. Бұл жұмыста әр вагондарға кіріп, қорап болу керек. Бір қораптың бағасы 80 мың теңге. Яғни баюға болатын нәрсе и таза РП болады деп есептеуге болады. Персонаж. Достар, жетістіктер басып жүру. Скин 2. Ойбай ай, ойбай, оперстан не істеп жүр? Дөңгелектерін Астын қараңдар. тиіп келе жатыр. Астын қатты тиіп кеткен ау деймін что-то. Иә, сондықтан көтеріп жүрмін осы жерде. Кеттік, кеттік, кеттік. Жүре берейік, жүре берейік. Е, отыршы, Айбол. Садись. Айболдың не, жоқ па, не? Анаусы, машинасы. Ей, Бар ғой. Макарена, Просто Макарена. Е, мына қайсы машинаң? Қалып кетті ғой жолда Айболдікі, мешоктар. Айболдікі. Мишуга. Зикодан Зико, о, Зико тупой. Баяғы асты қатты тиіп кеткен ғой. Қалаға шығайын, қалаға шыққан соң астын түсірем. Паң қылам, жастардың машинасын Пока қылам. что батпақ қылмай ақ қояйын. Міне қараңдар, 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 қалай Е, түсірем. пицца жұмысына барамыз да, пицца жұмысына Давай, жігіттер. давай, жүр, жүр. Сен алдыға шықсайшы. Жүріңдер. Ох, холодок болып жатыр музыкада. Ансар, Ау. Бико, холодок болып Ау. жатыр. 6 номерге қойыңдаршы радиоға. Молодец, молодец. Біз, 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 біз. Біз видео түсіреміз. Холодок па, молодок па. Ансар сенің, сенің номерің чё-то көр. Одан қатты сөйлемедің ба? Микрофонға тақап сөйлемеші. Сол ғой. Микрофонды ішіп алған адамдар ғой олар. О, штраф. 50 рубль түсіп кеттік. Ой, әкесін алып 750 рубль. Мен негізі қатты айдайтын машинаны ұнатпаймын ше. Соқтан. Ансар, братан, сіздің номеріңіз чё-то. Между нами. А, ұнамай тұр ма номерім? Қайталап қарап жіберіңіздер номер қандай екен. Сол ұнамай тұр екен бір кісіге. Кет, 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 басыңдар болайық. Ей, Тоқта Айбол, келген адам Айбол. мал. Айбол. М? А, Е39 аламын BMW ше, соған басқаша қойып қоямын. Мгм. Ей, негізі бағана ше, мыналар номеріме тартып алған ғой. Арафат екеуі таласып соған бойға қоя салғам. Оқысын деп. Айдасаңдаршы болай, боттар. Ей, 10x қоспа. Мен қосқан жоқпын, нормально Анау, кетіп анау барады. қосты, анау қосты. Кім? Оперстайл. Мен де қоса салайыншы, ничего. Ой, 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 ой. Е, мал. Әкелерің жолда күтіп тұр. Между нами. Кет, тұра, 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 Нами. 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 Между нами. Жеткізбеймін ғой, Зико. Нами. Нами. Док. Ла-ла-ла-ла-док, док, ла-ла-ла-ла-док. Ей, бір осы бір код бар еді ше. Вообще 285 пен жүретін ба, сондай код бар еді. Ұмытып қалдым ё-моё. Баяғыда бір бала үйреткен. Ла-ла-ла-ла-док. Жай, жай, жай. Міне достар, 2Х-ға келіп қалдық. Жүрсе, жүрсе. Қай нөмірге қой дейсің, Бико? Қараңыздар. А? Мына жақта Қай мынау радионы тыңда дейсің? Терезе, Мен яғни тыңда деген прозрачный, прозрачный жөндейтін нәрсе екен. Е, жүрсе, черт, мен жұмысқа баратырмын ғой, бас. Мұны түсіндік. Енді мына жақта ше, мына жақта номер бағанағы Арафат пен Зиконың қонатын жерлері ғой бұл, короче. Машина сатып алып Біздің қонатын жерлері. жизніміз ғой ол жер. Иә, жизнь талас бағана очередь бермей жатыр еді ғой, орын бермей вообще. Мына жақта қосымша құралдар, яғни біз мынандай мынандай нәрсе ғой, типа гүл мүл қоятын, тюнинг жасайтын жер. Міне, оперстайл жүр қарашы, бір есігі жоқ сынып қалған. Видео бітті ма? Біткен жоқ әлі. Жоқ, түсті, түсті видео. Мықты, мықты. Ей, жабай, пицца жұмыс, кет, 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 кет. Айда, Бико, айда, Бико. айда. Ей, машина таппай. А, болды, давай. Әкесінің аузы 100 грамм. Ой. Е, радар. Штраф, штраф, штраф. Ей, Аттак, ақша көп. 50 рубль. Ақша көп. 72 миллион бар О, не- менде. Сенде ш? 99. Мә, ё-моё. 50 миллион, 50, 50 миллион. Бико. Кішкене ана 83 палец етпей ақ миллион. қойсай, бай екеніңді. 72 А, миллион. 15 теңге ғой, 15 теңге. Байыңнан бір минутта Кішкене айырылып қаласың ғой. 99 миллион 900 О, май 998 көте, миллион мына қылсайшы. христианский мына орыстардың үйін өзіме Жүріңдер не қарай, жүріңдер не қарай. Шешең машинаға секретін қосып қояйыншы. Жеги. Оу. Анау ше автоматпен көтеретін соң қалай деп едіңдер, адам түседі ғой. Не ол? Оны Азамат біледі ғой. Қалай еді? Бә, ұмытып қалдым мен. Адамды көтеретін ше, адамды көтеретін. Кешегі ана ма? Иә, Мә, адам пицца жұмысы. 6 еді ғой. А, ол. Е, машинам ұшып бара жатыр менің. 6, 6. Міне пицца жұмысы, міне, міне. Е, қалай көтереді айтшы. Пицца жерінде Білмеймін оны, пицца аты сен жұмысына маған айтпадың үкіметтің қаражаты жетпей қалса. Әрбір жеткізгеніңізге бұл жерде 60 нет, Қазақстан номер 1 пицца, міне. А, Бико. Әрбір жеткізгеніңізге Бико. 60 мың теңгеден аласыз. Бико. Ау, Мына жерге қаражат Ау. жеткізсейші, не мынау парковкада пицца жұмыс басталды. Еще не төбесі жоқ, не несі жоқ, арнайы орны дейсің жоқ. бе, не дейсің, не дейсің? Ей, мына жерге Е, кішкене бұл, қаражат бұл жақ жетпей қалды. негізі министрлерге тапсырған едім да, министрлер орындамады жұмысын, ақшаны жеп жатыр. Ей, Айбол. Министрлер ақшаны жеп жатыр. Маған отыра сал, Ансар, маған отыра сал. Е, мін, машинам бар ғой. Е, Қақ қызыл беха ғой, кеттік давай. енді Ал енді тоқтаңдар. қаяққа барамыз? Қандай жұмыс бар еді тағы? Салонға, жігіттер? салонға, салонға, мерс салонына. Зико, сен бай ма едің кән, қараш кән. Ена төбеде чё-то бір 200 салон тұр. теңгем. Е, төбеде бір салон ба, бір бөле тұр, кетті төбе Ой. жүріңдер. Ойбай. Төбеге қарай бара беріңдер, төбеде радар төлеп жаққа. Қармай Әкеңнің жатып аузы, мен қалып. Ансардың артынан бара жатырмын десем, Айболдың артынан кетіп бара жатырмын. Ой, 12-сің, е, Ансар сен, а, Бико сенікі жай ғой, не үшін? Қумашы, сенімен бірдей келдім ғой бағана. Жоқ, сенікі жай, ана, кім ананың серверіне кірмейсің ба? Ама сенікі, ёп, жүріп үлгермейсің. Ей, Қоңқая бер. мен де анау машиналардың скорысын енді ендіремін ғой, машиналардың скорысы енбеген әлі. Машинаның скорысын 2000 қылып қойшы. Шаймыш. А Теслаға қойып қоямын оны, Теслаға. О, Зико. Дым көрмедің ба, немене ойлайсың? Примен, применами. Аспай жүрсейші. Хала халадок. Хала халадок. Артымнан Міне ұшып бұл кетіп барады. енді. Маю, жынданым. Е, Айбол қаяқта жүрсің сен? Е, мына машинам не үшін секірмейді? Жыны қаққан ба? Ішіп алған ба, не болған? Е, міне осы жерде радар төлейді. Қасында казино деппін. Ойбай, шайын дедім. Банк, банк, банк. Банкімен бірге бар. Банк емес, банк. Банка, Банкомат. банка. Банкомат. Кәм банк сататын жер қаяқта? Банка, банка. Үйіме банк апаруым керек еді, что-то огурцы бір бір жабады. Мә, Зико қалай қалай отырып аласың, ей, түсінбедім мен. Е, тоқта, штраф төлейік, штраф төлейік, тоқта. Қанша штраф, Айтпашы төлеу. қанша штрафқа батып кеттік өзі? 50 рубль, 750 рубль, почти 850 рубль не істеген. 50-50 бар екен менде. Е, Арафат қане ішіп алған, родной? Жолда ішіп алған, осы жатыр әлі есін жия алмай. Көшеде аунап. Сондай. Тағы қандай жұмыстар бар еді, ей? Бағанағы анау. Е, не Европа салон көреміз ба? Кеттік Европа, Европа. Кет, кет. Опе, кетші, шаймай. Ош. Анашылды. Опер Жүріңдер, соғанда өзім Трассамен айырамыз, трассамен. Бас әкесінің ас, ас. Ас. На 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 на. Е, оперстар маған ақша берген қалай еді? Бермедім мен саған. Қаяқтан оперстар маған 99 миллион берді саған? О, әкесінің аузы, мен сенікі нөл қылдым ба десем. Мен не ұрғайын жүрсің? Просто списокте бомж болып жүрсің деген ғой. Әкелерің бүгін ішіп алған. Иу, Бикош, қайдасың? Бірге ішейік отырып алып. Ассалам. Бико, қайдасың? Кетіп қалдым мен уже. Қайда? Мен көпірдемін ғой, мосттамын ғой. Қай, ана астыңғы қалаға баратын ба? Серверде ең Жоқ, көп төбедегі. ойнаған бірінші орында Бико екен ғой, 2 сағат 32 минут. 200 сағат? 2 сағат. Ойбай, бәже. Одан кейінгі екінші орында о Ареке. Ареке, Ареке. Сосын артынан Үшінші орын мен. Оперстайл. Үшінші бір минуттан кейін бірақ кірген Оперстайл. Ой, ай, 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 суға құлап. Радар түсіп қалдым, ойбай. Е, қақ етіп қалдым, мен адасып кеттім, короче. Осы бағана Өлу қаласына келсек, вокзал жаққа. Е, Айбол қуасың ба? Опа, сервер связь потеря болып кетті. Сервер мен де шығар. Е, чё, ей. Осындай кезде келеді бұл. Еще алқаш. Е, алқаш қақтасың. Ей, мен денем бәрі татуировка, татуировка, кер, азынара шығасың ба, ей. Опер, машинаң қане? Ей, серверден шығарып жіберді. Кірсеңдерші қайтадан. Опер, скин іздеп жатсың ба? Иә. Сервер таза не екен ғой. Ой, сен интернеттен қуған екен. Қумашы. Е, Ансар, видео стопқа қойдың ба? Жоқ. Е, артынан кесе салам. Кесе салады ғой. Е, Айбол, түсше, не не істеп келатсың? Е, скиндер жоқ қой, е. Ден дұрыс. Номер Қазақстанға. Кетіп жіберсейм. Номер Қазақстан. Номер осы тема ғой, тема. Номер Қазақстан. Міне логин панель осылай басталады. Аш ер жігіт. Е, Ё-моё, соскасы ғой, танысайықшы. Танысайықшы, Бико. көрсей. Отыр давай, екі адам сиеді. Екі адам сиеді, отыр бол. Халал алладок. Опер, отырсай, опер. Дерзкий ба? Кеттік, жүріңдер, болды. Видео басталып Еке, кетті, жүріңдер. Видео басталып кетті. Сүйсікші. Е, менің серверіме кіріңдерші. Уақыт жоқ. Әлі бітпеді ге, біз күте тұршы кішкене. Со? Келесі видео Amazing Қазақстан RP серверіне шығатын болады, яғни Зико арнасы или менің. Менің арнамнан шығады. Зиконың арнасы астында описаниеда Менің тұр, по-моему. светам алтын. Айбол артына отырып алыпты. Не болды? Мына төрт адам істеді ғой. Зико қасыма отыра салшы. Вокзалда. Сөйтші, шашылмай жүрейікші. Ей, мына Бико, чатты жөндеші анау. Не депутат Айбол дейді да, сосын қайта сытып Айбол. Соны жөндеу керек. Бико, Бико, Біраздан соң жөндеймін ба? Бико. Ау, ау, ау. Маған президент берші, брат. Танисың. Е, оған Е, депутат мен қойсаң, Бико депутат мен қой. бірінші болып араласқан мен, маған береді. Street Boys Арапатқа мен беремін деп па? Арапатқа. Зико андай қиналатын кезде лақтырып кетеді ол деген. Иә, сондай ол, сондай. Кетей жындыман нах. Ойбай, біз спорт салонына Евроға барады Сен екенбіз ғой. қайтадан келдің ё-моё? Мен ба? Бір жерде айналып жүр қашын. Жоқ ой. Е, қайда кетіп бара? Е, мен алып кеттім де, сары. Сары кім анау? Маған Ой, тіпі кел, ой. маған тіпі кел. А, Мен Айбол алып алып кете салам, ара. Ара. Айбол болды, тіпі Айбол келді. алып алды. Айбол алып алды. Опер стайл жоқ енді, опер стайл давай. Айбол үндемей Е, отыр. маған бәрі ғой. істеме, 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 мен скин іздеп жатырмын. Кім істейін деп тұр, сен төбесінен жиғасың. Е, Сыймай ғой. төртеумізше бүкіл скинді алып көрейік. Қандай новый скиндер бар екен, соларды іздейміз. Ой, новый скин жоқ. Өңкей Бар. шалдардың скині. Жоқ, салдым дейді ғой. Сол видео кезінде істейміз а? Түсіндірші. Жоқ, қазір видео түсіріп жатқан жоқ қой, стопта тұр. Жоқ, Теріске Қумаш. скин таптым. Жоқ, кетіп жатыр. Оны не алып жүр? Ека видео түсіріп жатыр. Ой, Видео короче, түсіріп жатыр. обзор. Міне, бізде спорт салоны осы жерде міне. Короче, Бико таныстырады, мен үндемей отырамын ғой сондай. Сен солдат сен мынау ғой. Давай, кір, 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 давай. Кіріп, кіріп, кіріп істеп тастаңдар. Давай, давай, Ә, давай. спорт салоны жармай ғана екен, иә. Аңсар сан Экран Айбол, кетіп бара жатсың қазір. Міне спорт салонында Range Бұл жерде бір Rover, екі машина салмаған, екі машинаны енді салам. спорт салонында Range Rover бар екен, яғни ускорение ұзақ, максималь скорость орташа. Бағасы 37 миллион. Тағы да қандай машина бар? Mitsubishi Осы жерден ГТР аласың, істейсің. 45 штраф миллион бар дейді. По-моему, нашар ғой. Е, Bugatti Devon Давай не? тез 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 көреміз. Шыққан ғой. Mitsubishi Ой, Tracer. олардың машиналарын бәрін енді салам. Ана, по-моему, самопал ғой, иә, Mitsubishi. Күте тұрыңдар, жігіттер. Қазір келемін. Әреке скин қалай? Қане. Ох, Негізі болады мафия. айдауға, айдауға болады. Бірақ Галстук күшті екен, галстук. бағасы да тұрмайды екен. Бұл Porsche, бұны енді білетін шығарсыздар, Porsche Panamera. Жоқ, бұл 911 екен. Баяғы серверде естеріңізде болса рейд қасына Porsche Panamera арты көтеріліп жүретін. Ал мынада Nissan GT-R. Бұл енді бәрі барлық серверде бар. Rolls Royce. Ойбай, Rolls Royce не болып кеткен? Сол Rolls Royce салам енді. 2030 деп қойған, әйтеуір қандай Rolls Royce құдай білетін ау, ескі машина ғой. Анау GTA San Andreas деген машина ғой. Lamborghini Huracan. Е, бұл Lamborghini Huracan. Нормальный болады. Төбесі ашық жабық екен, бірақ бір жаманы. Е, Ансар, сен ба мені жамандап жүрген еді, бері кел. Lamborghini Aventador. Қойш, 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 қойш. Атпаңдар, атпаңдар, Ferrari жігіттер, мен бәріңе жетемін. California, Bugatti. Bugatti Divo-да не болып кеткен? Е, ма, GTA San Andreas ғой таза. Ол сол екеуі ғана қалған Бағасы машиналардың бәрі. тұрмайды ғой, Скині 99 қалай? миллион еще, Сонда, е, ма. Бико, скинді қара. Біреуін ғана сөйлеңдерші. Мен скинімді қарасай. Аха, аха, қоя тұр. Мына жақтан Lamborghini Huracan'ды алып алайыншы. Бико, скин қалай? Нормально, Кән, нормально. скинің Таза бандитсің. Ей, кетті, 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 кетті. Е, машина сатып алдыңдар ма не бәрін? Жоқ, жоқ, Мен штраф келіңдер, төлеп келіңдер. келейінші. Кабан келіңдер, кабан. Кабан отыр, Аңсар кел. Е, міне, міне кабандар ғой. Кабан шығар, Ареке, Ареке, кабан. Енді қай жерге барамыз? Енді неге Мерс пен БМВ салонына барып қайтайық? Ойбай, оған барамыз дейді. Жыр ғой. Ой, жолдың қысқасы бар ғой, кеттік. Кеттік, кеттік, жүріңдер. Ай, Акинаны көріп қайтайық та, Акина бар ма екен? Акина бар ма өзі? Акинаның ресурсын тоқта, Акинаның ресурсын салдым ба, салмадым ба? Есімде жоқ Акинаның ресурсы. Ареки деген ешекті қарасай. Арам тамақ. Акина жоқ. Акина жоқ. Е, менікі машина мінбей қалды. Біреудің машинасына отыра берсін. Қайтып мінбей қалады машинаға, біреудің машинасын ұрлап. Алып жүре берсін. Ана. Ютубтан қарасаң да істеген сияқты болды ғой. Кет, кет, Айбол, Айбол, кет, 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 кет. Түс, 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 Айбол, кеттік бол дейсіз. Е, жарысасыңдар ма? Кім бірінші барады? Жүр, жүр, Кеттік па? Жарысасыңдар ма, е? Ей, жоқ, біз дискотекаға кетіп Азанғы бара жұмысқа мен туралы дағы. Ей, мына жақта ешкім жоқ қой что-то. Жарысамыз кеттік. Е. А, Биго, Ау. Ау. дискотекада ешкім жоқ қой. Айбол екеуміз кеттік, кеттік деп қой. Өй, кетші, шық, шық, шық. Музыкасы да өшір. Бико мына Бико мына үйге маған. Білмеймін. Е, мынау үйге үй сатып Шыққанымыз дедік қой жеке. Міне Акина бар, көрдің бе? Е? Ара. Е, Айбол шықса тез тез. Е, билеп жатырмын. О, жалғыз өзің бе? Ешкім жоқ ана жақта. Кете берші. Е, давай Мерске жарысамыз, жүріңдер давай Мерске кім бірінші барады екен. Е, біз дискотекадан шығып жатырмық. О, жындылар. Кішкене дискотека адам қосып қойсай, не адам? Ешкім жоқ, музыка жоқ. Кендір. Е, қазір түн емес қой, қуасың ба? Е, түнде ғана Қуады. адамдар бәрі келе ма не? Е? Еще видеоны қара тасқаран Ай. түсіріп отырмық. Ареке, отыр, кеттік. Баса бер, баса бер. Тоқта. Ей! Оперса сенде осы 10x қосылып тұр, е? Жоқ, өшір. Что-то подозрительно болып тұр мына машина. Машина қуып тұр. Скиндер істеп алайын мен де қойсай. О! Мынаны қара. Е, ана машина қуып тұр, қара, дұрыс бұрылмайды. Е, түсінбей қалдым, артыма қарап қоямын ғой. Десем, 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 құлайсың ба? Деп, деп жүрсем. Е, HD жолдар қосып қойыңдар F4 пен HD жолдар, көлік жылтырату бәрі. Ол қалай? Айбек, F4 бассаң, көресің. Типа мен түсінде тұрған пулеметпін ғой. Ат бар, неяқта, неяқта деп суға бам еткізіп кетіп қалады. HD жолдар өшіріп қойдық. Нормально жүре бер ал. Тым болмайды ғой. Үстін бас қосылады HD жолдар деген. Не ол? Жемеймін мен. Е, басыңды андай жарылатын қылып істеп қойып істесей. Сөйтіп алмасаң басыңды андай қанша жатып атса енді. А, мынандай ма? Көлік жылтырайды. Сондай бар ма екен? Бар ғой, бар. Анса скоростьпен жүрші. О, пулемет. Е! Скоростьпен ба? Бә, танкі кетіп баратыр. Е, мына жақта оң жақтағы жүретінді үстіге көтерші. Ойбай. Ансар аспанда Қара, ұшып қара. жүрсің ба? Салют, Жоқ. салют. Е! Мажорымыз ғой, е! Ей! Е, бір каша екеумізге не болады? Е, бір бәле ат. Ашамай ба? Жолымыздан бір бәле шықса. Ақпен жүрейік, шетпен жүрейік. Е, не істеп жатсыздар сендер, ей? Біз шетпен баратыр, бастым мен. Мына Телепорт, үстіне тұрып пулемет алған бүкіл жер жарқ кетіп барады ғой, заправкаға дейін. Хош, пулемет па, қаяқтан алдыңдар сендер? Ана, не төбесіндегі бір бәлеге аяғын іліп алған түспейді. Кәм, бергеш, Давай, бергеш, үй тоқтаңдаршы, тоқтаңдаршы, жолдың ортасында тоқтаңдаршы. Үй, үйді атсай. Ей, Е, жолдың ма- ортасында тоқтаңдаршы. Жолдың ортасында тоқтаңдаршы. Кім? Сендер, жолдың ортасында тоқтаңдаршы. Тоқ. Тоқтайық па біз? Е, Тіпі келесіңдер ма? болды, келіп қойды сендер. Не, не істеп жатсыздар, көрейікші. Қызық болды. Мына Ареке не істеп жүр, е? Е, тоқтасаңдаршы. Ат, ат, ата бер, Е, жоғалма, ата бер. жоғал. Ат, ана бер, екеуін ат, О, тешек. екеуін ат. Анелар кетті, артқа кетті, артқа кетті. Суға батып кетті. Үстіңе тұрып алайыншы, Бико, Бико, тоқта, үстіңе тұрып алайыншы. Суға батып Давай, давай. Сондай авандарды анан атыңдар, ешектер. Тоқта, тоқта, тоқта. Е, Зико сен Айболдардың үстіне тұрсай, давай. Е, ара мен қолыма да алдағыдай берші. Е, мынаны өшіріп тастайыншы. Е, Ара, мен қолыма да берші алдағыдай. Берді ғой. Ей, жоқ, андай беріп қойыпты. А, болды. Кет үйлерге атак Е, жасайсың. опер басына қанша жарып қойсай, опер басына қан. О, жындылар. Ә, мынау машина не болып кетті, қуып кетті. Ара түсіп қалды, ара түсіп қалды, тоқта, ара. Айбол көрдің ба? Машина қуып кетті. Ара, өзін е, өзі. басыңа қанша жарып тұршы, опер. О, бол. Қан жерінде жүр ғой. Е, бош ей. Ой, алқаш. Ой, алкаш дейсің, алкаш. Ой, Көз артынан, көреді, көз артынан, көреді. артынан. Е, мен қолыма берсе кім? Ара. Е, бердік қой, ауыстырсам ешкім. Ат ананы, Жоқ, жоқ. Алу. ат. Е, ма. Өзі жарып Е, мен жіберген. түрмеге түсіп қалдым ғой, 80. Не? Өзі өзін жарып жіберген ба? Аңсар, Аңсар, тоқта, Аңсар, Аңсар. Ансар, Ансар, тоқта, тоқта, тоқта. Ей, тоқташы, салон таныстырайыншы, сендер қоғынбайларыңмен емес. Джиби. Ей, кет бар. Жоқ, е, давайте баяғы режим ойнаймыз ба? Анау, Давай. военный базаға барып, Е, машиналарды алдаған жарып. аты қандай кім? Ара? Е, Қазір. өлтірме, өлтірме. А? Rocket Launcher S. Көп қой бұндай. Малсың ғой, е. Арафат па, Зиго Міне қайсың ба достар, жандым? соңғы жерге келдік, соңғы жерге, яғни видео қуып кетті Рокет соңында. қандай? Rocket Мықты. бір бәле. Ә, Rocket енді Launcher. Біз қай салонда жүрміз, құдай. Мерс па, по-моему, Мерс ау. Ә, қарашайық, а, автосалон Мерс. Бұл жақтарда енді Кабани 500, Кабани ма? Майбах. Кабан ғой? Майбах бар. Майбах бұл жақта арзан екен, 50 миллион. Ал басқа серверлерде 99 миллион, сондай бағасы қымбаттап жүреді. Гелендваген бұл жақта енді қымбат екен. Баяғыда басқа серверде 65 миллион. Опер қарасақ, 50 опер, миллион. опер. Жынды бел. 4x4 бір түрлі екен. Арты немен өріп өткен? Ей, зың сендер шығып көрсеңдерші. Полицейский машина бар екен. О, сотрудничество полицейский. Ну, нормальный болады. Егер де келесі серверде анау жаңа режим дегенде Е, серверге новый адам кірді. Видеомызды көргілеріңіз Көлік келсе, деген ба? жаңа режимдегі Кетіп көтіне видеомызды кіреміз. көргілеріңіз келсе, онда не істейміз? Арна тіркеліп лайк басамыз. Е, Бико? Е, Ты че тағысы? Кете Военный бар түрмеге. базаға барып жаратын боламыз. Военный базаға барып соғыс ашатын боламыз яғни. Ойбай, мен капотын ұшырып жүрген қалай еді де. Өзі де сап-сау кетіп бара машинаның. Жоғал, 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 последний жер таныстырайық бірінші. Жоғал бір. Иттің күші. Оля. Е, великпен қалай тез жүретін еді? Міне Төрге қарай соңғы басқа жер, яғни Е, мынау великпен жай Е34, Е39. Велик тауып алдым ба көшеден де? Е, ешак бар, е, кет бар түрмеңе, е, Бико. X75, Екі тәйішіне. М Кет түрмеңе. 700 ай деген. Ай i8 деген жоқ па не? Е, i8 деген қосқан жоқсыздар ма не BMW-ға? i8 салайын ба? Салсайшы. Е, Ана Бико, Бикодан BMW-дан қарасақ. жаңадан шыққан түрі ма? Иә, иә. Сосын Ей, Зиго қойшка. Фул тет жібер, фриз Енді беріп осы жіберем. видеомен аяқтаймыз. Е, кім? Келесі видеода енді жаңа режим түсіретін боламыз. Енді күткілеріңіз келсе лайк басыңыздар. Кім, Жаңа кім, режим кім, немесе келесі серверге обзор. А, және Зигоның арнасына Давайте, тіркеліп кетеміз. давайте. Келесі сервер Amazing Давайте, серверінде жеке. видео түсіреді. Давайте. Ал достар. давайте. Кім, Давай Абзар? деңдер, А, давайласыңдар, Бико. давайласыңдар, давайласыңдар. Давай, давай. Давай, давай. Давай де, жігіттер, жанып тұрған үміттер. Бико, мен серверіме Бико. кіріп кетіңдер десей. Иә, мен серверіме кіріп Бико. кеттіңдер. Ал енді давай. Ау. Мен